Жаңаөзенде жұмыссыздық мәселесін көтерген бір топ азамат 3 күннен бері әкімдіктің алдында наразылыққа шығып жүр. Қасым Жомарт Тоқаевқа үндеу жолдаған олар мұнай кен орындарына жұмысқа орналастыруды талап етеді. Жұмыссыз азаматтарды мұнай газ саласына болашағы бар тұрақты жұмысқа орналастыруды талап етеміз. Ал әкімдіктегілер жұмыспен қамту орталығындағы бос жұмыс орындары ұсынылса да, азаматтар оған келіспей отыр дейді. Наразы топ өзен мұнай газ компаниясына кезекпен жұмысқа орналасу келісімін жоюды талап еткен.